Атыраулық археологтар Сармат қорғандарындағы қазба жұмыстарын қорытындылады. Мамандардың пікірінше, бұл біздің дәуірімізге дейінгі 2-ші ғасырда Каспий теңізі маңында мекендеген адамдардың өмірі мен тұрмыс тіршілігін зерттеуге жол ашады. Қызылқоға ауданында жасалған қазба жұмыстары кезінде археологтар көне Сармат қорғанын ашып, көптеген құнды жәдігерлерді тапқан болатын. Алуан түрлі алтын күміс бұйымдар мен мына алтын сырға мен күміс белдік сол дәуірдегі сарматтар мәдениетінің жоғары деңгейде болған. Атырау тарихи өлкетану музейі қызметкерлерінің айтуынша, бұл жәдігерлер ғалымдардың назарынан тыс қалмауы тиіс. Өйткені ғасырлар бойы сырын ішіне бүгіп жатқан көне қорғандардан табылған тұрмыстық заттар мен қару түрлері ерекше зерделеуді талап етеді. Мысалы, мына жебе толы қорамсақ жаугершілік заманның куәсі ғана емес, сол дәуірдегі темірден түйін түйе білген ұсталардың да өнерінің айғағы. Әрбір жәдігер табылған сайын музейдің қорының байы түйетін анық. Соның ішінде осы қазбадан табылған аса құнды жәдігер деп айтсақ та болады. Мынау жебе ұштары салынған қорамсаның өзінің қайың ағаштан жасалғандығы және оның мынау ұштықтарының барлығының жақсы қалыпта сақталғаны, біреуіні қоладан жасалса, екіншісінің темірден жасалғандығы анықталып отыр.